Баршаңызға қайырлы күн. Сіздерге өзім жасап жатқан осы New Wave компаниясы жөнінде толық ақпаратты айтып өтейін. Жалпы бұл New Wave компаниясы, қазақшаға аударғанда жаңа толқын, новая волна деп атайды. Арғы түп тамыры бұл компанияның сонау Arix компаниясынан басталады. Arix компаниясы ол естігендеріңіз бар шығар мүмкін, интернеттен қарап алсаңыздар да болады. Осы нарықта 12 жылдан бері жұмыс жасаған компания. Осы жаңағы Россияның Украинаға ашқан санкциясынан кейін Америка бұл осы Arix компаниясын осы СНГ нарығынан алып тастады. Осы New Wave компаниясының екі основателі бар. Біріншісі жаңағы Мария Постол деген кісі. Ол кісі өзі Ресейдің тумасы, 17 жасынан бастап сетевой бизнеспен айналысқан, 30 жыл бойы осы сетевой MLM индустрияда жүрген, жалпы сетевой бизнесті как бизнес ретінде қарап, осы жердің барлық плюсы мен минусын білетін мықты эксперт, MLM саласында жүрген мықты сетевой кісі. Және де екіншісі ол Григорий Кабицкий деген кісі, осы MLM саласындағы барлық жаңағы компаниялардың маркетинг планын сызатын, жазатын мықты маркетолог. Осы екі кісі жаңағы Arix СНГ бойынша жұмысын тоқтатқаннан кейін осы Arix компаниясының өзінің доляларын, акцияларын алып, осы New Wave компаниясын құрады. Компания жалпы Қазақстанда 2023 жылдың май айынан бастап жұмысын бастады, бірақ та официально Қазақстанға жаңа атпен ребрендинг жасап 4 июнь күні официально заңды түрде тіркелді. Қазақстанның уже New Wave KZ деген өз сайты бар. Жалпы New Wave компаниясы халықаралық компания болып табылады. 4 мемлекетте официально заңды түрде тіркелген: Қазақстанда, Ресейде, Өзбекстанда және Америкада. Небәрі июньнен бастап 9 ай уақыт өтті ғой өзі. 9 айда 4 мемлекетке кірген заңды түрде официально. Каждый елдің, мысалы, Америкада New Wave Global деген сайт бар, Россияда New Wave .ru деген, Қазақстанда New Wave KZ деген сайт бар. Официально қарап, сайттан да New Wave компаниясының официально заңды түрде жұмыс жасайтындығын дәлелдейтін тағы да бір құрал, мына жерде скрин ретінде прикрепить етіп қойдым. Қазақстан заңнамасы бойынша налог төлейді компания, заңды түрде тіркелген, заңды түрде біз айлығымыз, табыстарымызды аламыз. Және де мен осы компанияға келер алдында осы компанияны барынша зерттедім. Маған бір ұнағаны, бұл компания әлемдік MLM нарығында жалпы DSA деген, Ассоциация прямых продаж деген ұйым бар. Бұл жерге осы MLM нарығындағы самый миллиардный товарооборот жасап жатқан гигант компаниялар кіреді. Сол осы ұйымға мүше. Ең қуаныштылығы, және де небәрі 5 айдың ішінде осы ұйымға кірген, осы ТМД елдері бойынша ең алғаш кірген компания біздің New Wave компаниясы. Және де тағы да қайталап айтып өтейін, бұл ұйымға, Ассоциация прямых продаж, көптеген MLM компаниялар кіре алмайды, және де бұл ұйымды сатып алуға да болмайды. Ол жаңағы этикасына байланысты, компанияны шығаратын өніміне, заводына, сертификаттары, түрлі компанияның. Және де New Wave компаниясында 3 совет кеңес түрі бар: научный совет, партнерский совет, біздің жаңағы маркетинг бөлімін қорғайтын. Және де үшіншісі ол медициналық совет. Осы компанияның Қазақстан нарығында жұмыс жасап жатқан небәрі 9 ай болып жатқанына қарамастан, біздің қазіргі таңда 40-тан астам ассортимент өнімдері бар. Ойлаңыздаршы, мысалы Арифлейм компаниясында басын жұмыс жасағанда, мен енді гигант компания ғой, 50 жылдан артық өмірі бар. Бастапқы ашылғанда, бастапқыда 2 жылында жаңағы бір ғана помадамен, бір ғана ассортиментпен жұмыс жасаған. Ал бізде небәрі 9 ай 40-тан астам ассортимент түрі бар. Научный совет жаңағы осы түрлі ол жерде врачтар бар, нутрициолог, ғалымдар, барлығы продукцияға жауап береді. Және де маған ұнағаны, бұл компанияда бил о правах бар, яғни партнерлардың құқығын қорғайтын заң бар. Компания өзінен өз партнерларының құқығын қорғап қойған. Бұл дегеніміз, жаңағы компания кез келген уақытта өзінің маркетинг планын өзгерте алмайды. Бұл жаңағы жоғарыда айтып өттім ғой, партнерский совет бар. Егер де белгілі бір заңдылықтар енгізетін болса, жаңағы партнерский совет бар компанияда. Сол партнерский советпен ақылдасып, партнерларға тиімді болса ғана заң жаңағы өзгерте алады. Сондай бил о правах деген жаңағы құқығы болғандықтан, ол дегеніміз жаңағы партнерларға өте плюс. Себебі көптеген компаниялар бар ғой, басында күшті істеп байып алғаннан кейін маркетингті өте тиімсіз етіп өзгертіп тастайды. Компанияның тағы да бір артықшылығы, бұл жерде ешқандай да доход статусқа байланбаған. Яғни сіз белгілі бір статуста ғана осындай процент, осындай табыс таба алады деген сөз емес. Көптеген бинарный компанияларда статусқа байлап қойған ғой. Бұл жерде новичок та келе салысымен жаңағы бұрыннан келген мықты лидердің доходын таба алады, сол келген айынан бастап. Ол кірген пакетіне байланысты. Екіншіден, бұл жерде бал күймейді. Біздің классикадан келген жаңағы сетевиктердің нағыз болі осы ғой. Ай сайын бал күйіп, бір айда өліп талып, мысалы мен алдыңғы жасаған компаниямда почти 10 мың балға дейін жасайтынмын. Келесі айда қайттан нөлден бастаймыз. Баллы обнуляется, классикада, бинарда бұл жерде бал күймейді. Сіз кез келген статусты асықпай жасауыңызға болады.
сонысы күшті. Және де бұл жерде ешқандай да срок жоқ, уақытпен шектелмеген, шектеу жоқ, иә, уақытта. Көптеген компанияларда мысалы шектеп қояды ғой, белгілі бір статусты, иә, белгілі бір уровеньге шыққан кезде осындай деп уақытпен шектеп қояды, иә. Бұл жерде кез келген статусты өзіңіз қалаған уақытыңызда аша аласыз. Әрине, тез ашсаңыз, көп доход табасыз, иә, тезірек доход табасыз, сонысы күшті ғой. Енді кез келген адам көп жүріп алмай тез ашқан өзіңізге де жақсы. Бірақ та сізді асықтыратын ешқандай да шектеу жоқ уақытқа деген.